Бүгін Астана соты әйелін өлтірді деп сотталған Қуандық Бишімбаев пен оның қылмысын жасырған Бауыр Бақытжан Байжановтың апелляциялық шағымы қаралды. Экс-министрдің адвокаттар сот процесінде судья Айжан Құлбаева тарапынан кем дегенде 20-дан астам өрескел қателік жіберілді деп мәлімдеді. Осыны алға тартқан қорғаушы тарап кесілген жаза мерзімін қысқартуды сұраса, Байжановтың адвокаттар үкімнің күшін мүлдем жоюды талап еткен. Апелляциялық сот көпке созбай-ақ үкімді кесті. Астаналық тілшіміз Айжан Шамшидин толығырақ айтсын. Бүгін Астанада Қуандық Бишімбаев пен оның бауыры Бақытжан Байжановтың апелляциялық ісі қалалық сот ғимаратында қаралды. Атышулы қылмыстық істің жалғасы бұл жолы да онлайн көрсетілді. Сот процесіне әдеттегідей жиналған халықтың қарасы көп. 1,5 ай бұрын 24 жылға бас бостандығынан айырылған Бишімбаевты қолдауға анасы мен оның әдеттегідей 3 адвокаты келген. Қылмыстық істі апелляциялық сатыда 3 судья қарады. Прокурорлар да жаңадан тағайындалған. Бишімбаевтың қорғаушылары үкімді өзгерту үшін барынша дайындалыпты. Сөздің әлқисасын әріден бастаған адвокат Ерлан Ғазымжанов алқабилерді іріктеу кезінде өрескел қателіктер жіберілді деп бастады. Вступала в контакт с пользователями. Алқабилерді бекіту кезінде заң бұзылған мәлімдеймін. Бишімбаев пен жасты еркек кіндік ұлдары бар барлық әйелдер тізімнен алып тасталынды. Сондай баласы үшке толмаған әйелдер өз еркінен тыс алқабилерінде таңдалды. Ал ең сорақысы мен сот отырысы басталған уақытта әлеуметтік желіде мынадай жазба байқадым. Имансейдова 82 аккаунтымен отырған адам өзінің алқабилер екендігін айтқан. Желі қолданушыларымен байланысқа шығып пікір алмасады. Бұл барып тұрған заңсыздық. Экс-министрдің өзі де сот процесіне қазылық еткен судья Айжан Құлбаева біраз да егіме құлақ аспады деп отыр. Правда, я так понял, никому не нужна. Решение уже было вынесено заранее. Бүгінгі апелляциялық шағымда қорғаушылардың басты мақсаты Бишімбаевқа кесілген жаза мерзімін екі есеге қысқартып, қинау бабы бойынша экс-министрге шыққан үкімнің күшін жою. Ал жеңгесінің өлімін дер кезінде хабарламаған Бақытжан Байжанов 4 жылға сотталған еді. Оның адвокаттары тарихта осыған ұқсас қылмыстық істерді санамалап, үкімнің күшін мүлдем жоюды сұрады. Не жазаны ұйқамаққа ауыстыру жөн деп санайды. Барлық тарапты тыңдап болған соң судьялар кеңесі бөлмесіне кетіп, 1 сағаттан кейін үкім шығарды. Сонымен Бишімбаевқа кесілген 24 жыл жаза бір күнге де қысқармай өзгеріссіз қалды. Бүгінге дейін уақытша тергеу изоляторында жатқан бұрынғы ұлттық экономика министрі үкімде көрсетілгендей нақты жазасын өтейтін түрмеге жөнелтіледі. Сотталған тараптың жүгін алатын соңғы инстанциясы енді жоғарғы сот қана. Айжан Шамшидин, Ұлағат Мерғалиев, КТК, Астанадан.